Сүйкімді ару 2013 осындай атауымен Астанада білішіндердің жыл сайынға әдемілік байқауы өтті. 6-10 жас аралығындағы жас өнерпаздар би-билеп актерлік шеберліктерін ортаға салды. Сүйкімді арулар сайысының өту барысын тілшіміз Назерке Абдрахманқызы көріп қайтты. Қазір мұнда қарбауыз. Байқаудың басталуына 10 минут қалды. Білдіршіндеріміздің көңіл күйі көтеріңкі. Әрқайсының дәл осы сағаттағы арманы сүйкімді ару 2013-тің жеңімпазы атану. Сахнаның арғы бетінде жас өнерпаздар қойылымдарын тағы бір мәрте пысықтап жатыр. Бірі мұндай байқауға алғаш рет қатысып отырса, кейбірінің еті үйреніп кеткен. Ең бастысы бүлдіршіндер сайысқа дайындалған үш айда бір үйдің баласындай достасы білгірген. Бір-бірінің шаштарын тарап, көрермендерді тамсандыруға талпынып жатыр. Мен бұл сайысқа алғаш рет қатысып отырмын. Мен мама деген әнді айтамын. Негізі мен бұл әнді таңдаған себебім маған осы ән ұнады. Байқауға қатысу бүлдіршіндерге оңайға соқпады. Олар сайыста өнер көрсету үшін алдын ала қатаң іріктеу сынынан өткен. Биылғы конкурсаттарымыз өте мықты, Астананың бүкіл мектебінің ең мықты конкурсанттары жиналып, олардың ең мықтылары кастингтен өтіп, 12 сайыскерлеріміз шықты. Әсіресе байқаудың сәнқой деп аталатын кезеңіне қатысушылар ерекше дайындалыпты. Жас сәнгер Анар үстіндегі көйлегін анасымен бірге 2 күн тіккен екен. Бауыр еті баласының үлкен сахнада өнер көрсетуі ата-ана үшін қуанышты жайт. Біз мұна сайысқа қызымыз екеміз 2 айдай дайындалдық. Соңғы бір ай, соңғы 10 күн әсіресе қатты қобалжыдық. Біз бүгін түнімен ұйықтағанмадық десек те болады. Байқау қатысушылары латын, цыған және ұлттық нақыштағы әуендерге мін бұралып билеп, көпшіліктің көңілінен шықты. Осылайша бүлдіршіндер өздерінің өнерден кенде емес екенін дәлелдей түсті. Мен балабақшаға барам. Мен өскен кезде дәрігер болғым келеді. Мен билегенді сосын ән айтқанды жақсы көремін. 2 сағатқа созылған байқау бүлдіршіндердің бойындағы дарынын ашып, олардың өнерін шыңдауға бағытталған. Ондай болса, бұл сайыс өз мақсатына жетіп отыр. Назерке Абдрахманқызы, Айтжан Отызбаев, Астана.